Жапонияда да омикрон штаммы өрш парад. Шектеу шаралары күшейтілді. Карантин елдің үштен бір бөлігін қамтып отыр. Бүгіннен баста баймақтарда мейрамхана, дәмханалар жабылып, алкоголь ішімдіктерін сатуға тыйым салды. Жапонияда ересектердің көбі коронавирусқа қарсы екпенің толық компонентін алған, ал вакцинаның қосымша дозасын алғандар некен саяқ. Австрия, Европа одағы елдер арасында алғаш болып коронавирусқа қарсы міндетті вакциналау туралы заң қабылдады. Елдің канцлері Карл Нехимердің мәлімдеуінше парламент бекіткен ереже ақпанның 4-нен бастап күшіне енеді, ал екпе алудан бас тартқандар 600-ден 3600 евроға дейін айыппұл төлейді. Бұған қоса ел билігі вакцина салғандар арасында ұтыс ойынын өткізбек, лотереяның әр 10-шы қатысушысы 500 евро көлемінде ақшалай купон ұта алады.